Азамла пүлі мінле вортынлы хупырат, Чуваш Академия драма театрыне артизм, школ шулне жетмен дада кішін классын жәвернеген әжізім вәлі шене спектакль қадырлене. Интерактивлы урокра юмахрисынарзым хрушсылық ергізіне адландарашы. Спектакле республикре пілі учреждение земы итнебе қадырлене. Пурнеде онланмалла пулдыр дезе анзат чүлхебе өзі көрні. Эш пуш вуны жылды иеге хираджаба иеге аршын ажа тавра адаланза бұрат. Хватерде вғытлы хашамышсыр юлныз кәрзім, войызым жұтлазагларашы. Ша вғытрақ терлі подырмақлы лару дұрва легеші. Ажызым жын ожағы малы самансым сағалма аргунда. Килде астызымдыр юлзан мен асырадытмалла. Шәнбегех палламаны шынран пыла күчіне шилме юради тада хужазыр ябалаба мендумалла. Кудада ыты үйдізені хуравне войы урланландарда барышы. Артистен спектакльбе терлі шере жетме бұлдарашы, ядарлы тел болу ергелестезен пілі учреждениезен театра заявка помалла. Хотемелі шулги ачада, хотемеже жылда да астызене деман жут победи интересли булать. Халье вахатри юрзем бетажызем, интернет ушлыгынже юрадаган тажызем бединумай, артистембе бірле ажазем хайземде выляма булдарашы, ташлама булдарашы, юрлама булдарашы. Шамбада интерактив тегенен де хал Петербурде галажашы де бірмай, пирн артистем ажазембе тепшихунуба выляшы. Кушса жүремелі спектакль дезех, лартырмарынде манжутпа школ зенже, садик сенже, ялды клуб сенже, хотемілі площадкара, пөжік площадкара да аналартма болады.